Өткен аптада Алматыда бокстан жастар арасындағы ел біріншілігі өтті. Бұл жарысты қолына қолғап байлаған жігіттердің асыға күткен анық. Өйткені жыл 12 ай бойы жаттыққан жігіттер шаршылаңды әбден сағынған еді. Бірақ жасөспірімдер арасында жүлде алып жүрген кейбір мықтыларға карантиндік үзіліс кері әсерін тигізген секілді. Көсіле шаба алмай алғашқы айналымда аттан алып жатты. Солардың бірі жамбылдық Ерсұлтан Мұхитұлы. Тәжірибелі Ерсұлтан бірінші айналымда Батыс Қазақстаннан келген Тілек Мақсатовқа жол беріп қойды. Жалпы боксшылар бабында болу үшін тек жаттығу ғана емес, жарыстарға жиі-жиі қатысу керек дейді мамандар. Алайда дәл қазіргі уақытта әлемдік пандемияға байланысты тек бокс қана емес, спорттың барлық түрі тұралап қалды. Спорт деген тек қана залда ғана байланысудан ол дамымайды еш уақытта. Нәтижеде болуы мүмкін емес. Ең негізі ол спорттың көтерілудің негізі ол жарыстар. Жарысқа қатысқан бала ғана сол өзінің бойына сол спортқа керек нәрсенің бәрін сіңдіреді. Себебі қалай болғанда да жарыстың алдында мына орысша мандраж дейді ғой, толқу ол азамат адамның бәрінің бойында болады. Енді ринге шығып төбелесу деген жай нәрсе емес қой. Сондықтан да сондай мүмкіндіктер шектеліп қалды ғой шамалы. Жастар арасындағы ел біріншілігінің 30 қоры 5 миллион теңгені құрады. Яғни жеңімпаздар мен жүлдегерлер бұрынғыдай медаль тағып қана қайтқан жоқ, қомақты сыйақы алып қайтты. Мәселен, Қазақстан чемпионы атанған жігіттер спорт шебері ғана емес, қанжығасына алтын медаль және 250 мың теңгені байласа, күміс жүлдегерлер 100 мың, ал қола жүлдегерлер 50 мың теңгеге қол жеткізді. Айтқымыз келген ақша емес, біздің боксшылар қашанда табыстан намысты биік қойған. Қазақстан бокс қауымдастығының жастарға көңіл бөлгені қуантады. Ел ертеңіне баланған жастардың жігерін жанып, спортқа деген құлшынысын арттыру үшін ақшалай сыйақының артықшылығы болмайды. Ел чемпионатына еліміздің барлық өңірінен 200-ден аса үміткер келді. Олар 11 салмақ дәрежесі бойынша сынға түсті. Бір кездері дәл осы Алматыдағы спорт колледжінде шеберлігін шыңдап, үлкен жарыстарға жолдама алған Мақсат Бақтыбазаров бұл жолы Ақтаудан шәкірттерін алып келіпті. Осы жарысқа келіп, бұрынғы осы залда біз осы манеж деген осы жерде жаттығулар жасаған залдарымыз, осының төмен жағында мынаның манеждің төменінде біздің өзіміздің спорт залымыз сол жерде болды, сонда жаттықтап машықтанған залдарымыз еді. Иә, әрине келіп көзайым болып бір жақсы іштей бір сезімге келіп жатырмыз, қуанышты. Жарыс қорытындысы бойынша жалпы командалық есепте Жамбыл облысы топ жарды. Олар 2 алтын, 2 күміс және 4 қола медаль жеңіп алды. Ал 2-ші орын шаршылаң иелеріне бұйырды. Алматылық боксшылардың қоржынында 2 алтын, 1 күміс, 3 қола медаль бар. 3-ші орын шығыс қазақстандықтардың қанжығасында кетті. Өткен жылы Шымкент қаласында өткен ересектер арасындағы ұлттық біріншілікте көш соңында қалып қойған алматылықтардың жастар арасындағы жарыста үздік үштіктен көрінуі кездейсоқ емес дейді мамандар. 2 ай бұрын Алматы бокс федерациясының тізгінін ұстаған Ержан Қосманбетов тұралап қалған қауым қауымдастық жұмысын аяққа тұрғызу үшін білек сыбана іске кіріскенін айтады. Біздің планда бар Хасанов Қайрудинов жарыстарын қайта тудырту. Өйткені осы жылы 4-5 жыл болып қалды, жарыстар тоқтап қалды Алматыда. Өйткені федерация онша жұмыс жасалмаған. Біздің Бекет Махмудов өте белгілі кісі болған. Именно бокста. Сол кісінің атынан бір жарыс ұйымдастырамыз ба деп, международный. Әрине, ел спортына өлшеусіз үлес қосқан Бекет Махмұтов атында тек бокстың ғана емес, басқа да спорт түрлерінен үлкен жарыстар ұйымдастыру спорт мамандарына парыз. Жарыста кімдер топ жарды деген сауалға келсек, Ернар Қарап пен Кенже Маратұлы, Жандос Жұмабаев пен Әбдікәрім Әбдіғалым, Елнұр Сүйінбай мен Бауыржан Сатжанов, Армат Арманұлы мен Сұлтан Бабаханов, Темірлан Мұқатаев пен Мәди Әміров және ең ауыр салмақта Даниял Сапарбайлар Қазақстан чемпиондары атанды. Аталған жігіттер спорт шебері ғана емес, ендігі жерде ұлттық құрама сапына алынып, байрақты бәсекелерде ел намысын қорғайды. Егер карантин кедергісін келтірмесе, ақпан айында Алматыда қыздар арасындағы ел біріншілігінің жалауы желбірейді.